Ақтөбе қаласындағы мектептердің бірінен өрт шықты. Оқиға бүгін таңғы 8-де болды. 890 оқушы мен 60 қызметкер қауіпсіз жерге шығарылды. Өртті сөндіруге 53 маман мен 14 техника жұмылдырылған. Жалын 10 минутта толық сөндірілді. Зардап шеккендер жоқ. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше төменгі қабаттағы кабинеттердің бірі жанған. Өрттің шығуына электр сымдарының қысқы тұйықталуы себеп болған.